Ассалаумағалейкум бауырлар, біліп жүремінге жазылыңыздар, біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында, қызыл болып тұрады, сіздерде осылай болып тұру керек, яғни подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз, качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, сонда да қарауға болады. Телефонға фотомонтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан білгіңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Инстаграмда настройка кіру үшін мен ең басты бетке басасыздар өздеріңіздің, және өшірге басасыздар, немесе ақсырып жүруге болады. Одан кейін біздің настройкамызға кіреміз. Мен настройка. Конфиденциальность дегенге кіреміз. Одан кейін комментарий деген бар. Бұл жерде сіз боғауыз сөздерді скрит етуге болады. Осы жерге боғауызды, яғни өтірмен жазып кетесіздер. Және осылай Инстаграм біледі қандай оскорбительный екен. Ол, яғни, скрываться етіледі, ол жазалады, бірақ ол ешкімге көрмейді, өзінен басқасы. Ручной фильтрге галочка қойып, осы жерге жазып кете аласыздар, мен қайталап жатырмын. Инстаграмда адамдар көбісі бір сөзге жалбы цитаты береді, яғни, бір комментарияға. Инстаграм оны жинақтап, өзі автомат түрде коммент жалып шек деген сияқты, мені өзі автомат түрде өз скрывать етеді. Мен осылай барлық жерге қойып қойдым. Бірақ менің постыма комментарий 5-10 пост комментариден артық аспайды. Бірақ сонда да мен осылай қойып қойдым. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен, біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің Инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке асан, төменгі пробел, истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.